Сәлем достар, сіздермен Whoopie Pie тортын дайындайтын боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Оригинал рецепт. Бұл рецептпен дөңгелек пішінді етіп жасауға да болады. Алдымен шоколадымыз бен сармайымызды водяной баняда, яғни су буында етіп аламыз. Қасықтың көмегімен осылай қозғап тұрыңыздар. Осындай сұйықтықта болады. Бос ыдысқа жұмыртқамыз бен шекерімізді салып миксерлейміз. Миксерлеп болдық. Жаңағы еріткен шоколадымызды кішкене суытып алып құямыз. Себебі біздің жұмыртқамыз пісіп қалуы мүмкін. Содан соң тез-тез араластыруға тырысыңыздар. Міне біз миксерлеп болдық. Енді құрғақ ингредиенттерді саламыз. Ұнымыздың барлығын салып жібермеңіздер, жартысын салдым. Содан соң какао мен разрыхитель, яғни қопсытқышты салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Міне миксерлеп болдық. Енді қалған ұнымызды салып, тағы да миксерлейміз. Енді пергамент қағазын алып, соған 8 сан сызып аламыз. Мен А4 параққа шығардым 8 сан. Ал негізі кондитерлік дүкенде өзінің 0-ден 9-ға дейінгі саны бар. Бұл мен шығарған саннан көлемі үлкендеу болып келеді. Бұл тортымыз өте тез піседі, сол үшін күйдіріп алмаңыздар. 180 градуста 1-2 минуттың ішінде тез піседі. Енді бетін қасықтың көмегімен тегістеп шығамыз. Пешкеге салып пісіріп ала береміз. Корждарымыз дайын, шет-шетін, ортасын тегістеп кесіп аламыз. Мен бұл жерде кесіп қойдым. Енді кремін дайындаймыз. Творожный сырға сахарная пудраны қосып, жақсылап араластырамыз. Түйіршік болмау керек. Бірінші осы екеуін араластырып аламыз. Содан соң барып, сливкимізді құямыз. Менде 33% сливки, 33%-дан төмен болмау керек. Сливкимізді құйып жатырмыз. Содан соң жақсылап тағы да өзінің формасын ұстағанша араластырамыз. 5-7 минуттай араластырып тұрсаңыздар, өзінің формасына келеді. Араластырып болдық. Міне өзінің формасын керемет ұстап тұр. Whoopie Pie'дің кремі осындай болу керек. Енді кондитерлік мешоктың бас жағын кесіп, осы Whoopie Pie'дің насадкасын саламыз. Содан соң кремді құямыз. Міне біздің креміміз дайын. Енді бір коржымызды қойып, шариктерімізді шығарып бастаймыз. Видеодағыдай әдемі етіп шығарыңыздар. Бұл бір жасағаннан шығатын керемет крем. Енді екінші коржымызды бетіне қоямыз. Дәл осылай оның үстіне де кремдерімізді жағып шығамыз, шариктерімізді шығарамыз. Солай-солай 5 коржымызды бірінің үстіне бірін қойып, шариктерді шығарып, әдемі етіп шығамыз. Міне 5 коржымызды да орналастырып
болдық. Бетін кішкене осылай қолымыздың көмегімен қатты емес, кішкенеден басып шығамыз. Енді бетіне осындай шоколадпенен сүт немесе сливкиді құйып ертіп аламыз. Енді жаңағы тортымыздың бетіне осындай безендіруге арналған фруктыларды алып қойдым. Әркім өзінің қалауынша жасаса болады. Жаңағы ерткен шоколадымызды кішкене суытып алып, содан соң барып тортымыздың бетіне қасықтың көмегімен әдемілеп құйып шығамыз. Негізі шоколадты жағып болғаннан соң тоңазытқышқа 1 сағатқа қою керек. Мен асығыс болғандықтан бірден безендіріп бастадым. Осындай креммен және де фруктылармен безендірдім. Міне біздің тортымыз дайын, өте керемет болып шықты. Бір күн тұрса кремі сіңіп әдемі болып шығады. Өте керемет болып шықты. Тоңазытқышқа 1 салып алдым. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің YouTube каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Алдағы уақытта тағы да рецепттермен бөлісемін. Сіздермен болған Жансая.